Саран қаласын жылусыз қалдырғандар қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Бүгінгі үкімет отырысы күздің қара суығында бүрсен қаққан тұрғындардың мәселесінен басталды. Премьер-министр Олжас Бектенов жылу нысанының дайындығы туралы жалған ақпарат бергендердің барлығы жазаланатынын айтты. Бірінші кезекте бұл Саран қаласы әкімінің жеке жауапкершілігі және облыс әкімдігі тарапынан тиісті бақылаудың жоқтығы деді үкімет басшысы. Қазір тиісті тексеріс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Нәтижесі бойынша материалдарды құқық қорғау органдарына жібереміз. Егер қылмыстың құрамы бар болатын болса, кінәлі адамдардың бәрі қылмыстық жауапкершілікке тартылады.